Өңірлік экология департаментіне бензин мен қозғалатын көліктердің түтінін қыста зерттейтін құрылғы жетіспейді. Былтыр мамандар қаладағы автобустарға 2 мәрте тексеріс жүргізген. Тиісті аспаптың болмауынан дизельмен жүретін темір тұлпарларды ғана қараған екен. Осы және өзге де өзекті жайттар Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінде талқыланды. Көліктен шығатын түтін қоршаған ортаға зиянын тигізбей қоймайды. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін былтыр мамандар қаладағы автобустарға тексеріс жүргізген. Бірақ барлығына емес, тек дизельді жанармаймен жүретін көліктерді ғана. Бұған себеп ауаға шығатын улы заттарды тексеретін құрылғы жоқ екен. Құрылғы дәлді классы деп аталады. Ол бізде жоқ. Қазір қолданып жүргеніміз тым ескі. Іске жарамайды. Жаңа аспапты сатып алу үшін өтінім бердік. Республикалық бюджеттен қаржы бөлініп жатса, сатып аламыз. Сондай-ақ жиында тұрмыстық қалдықтар жайлы да сөз болды. Былтыр департамент өкілдері қаладағы полигондарға тексеріс жүргізіп, қалдықтарды уақытында дұрыс өңдемеген кәсіпорын басшыларын жауапкершілікке тартыпты. Бүгінде мамандар Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдерімен бірге қайта талдау жүргізбек. Ескертулерді орындамаған кәсіпорындарға 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ең көп былтырғы жылдан салыстырғанда ең көп арыздар ол біздің қатты тұрмыстық қалдықтар полигонына келіп түсті. Соңғы жылдары біз оны 8 рет тексердік осы кәсіпорынды. Қызылжар тазалық деген кәсіпорынға осы полигон жатады. Негізгі фактілер ол жану фактілері, және осы біздің береке және рабочий кент аудандарында осы ауа райын бұзылуы, то есть атмосфералық ауаны ластау фактісі болып табылады. Әр шағымға біз өз құзыретіміз бойынша тексеріс өткіземіз. Сонымен қатар өндірістік қалдықтар жайы да сөз болды. Мамандардың айтуынша оларды ашық ауада қалдырмай, бірден көміп тастаған жөн. Ал пластик пен полиэтилен қалдықтарын қайта өңдеуге жіберу керек. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна.